Сәлем достар, сіздермен Қуаныш. Достар, бүгін біз Нупен Проны жалғастыратын боламыз. Достар, иә, Нупен Про шықпағанына, короче, менің қасымда інім бар. Сәлем достар. Достар, бүгін біз қалаға барамыз. Бұл қалаға, бұл жерден кетеміз, себебі қараңыздар, карталар карта кішкентай, ауылымыз кішкентай. Бірақ былай айтсаң, ауылымыз әдемі, бірақ біз қалаға баратын боламыз. Бұл ауылдың жолын білеміз біз. Біз енді ана, достар, қараңыздаршы, інім айтты, ана алыс жақтарда бір қала бар деді. Ана. Бірақ ол картада көрінбейді екен, алыс. Достар, енді біз таңертең жолға шығамыз, бүгін ұйықтап аламыз. Кеттік, ұйықтап алайық. Ойбай. Ұйықтап алайық. Мен саған қарай ұйықтаймын. Кеттік. Ұйықтап алайық. Таң атты ма? Иә, таң атты. Өзіме керек заттарымды бүкіл алып. Достар, Ей, бүгін киімдерімді алып кетті өзіммен бірге. Достар, біз керек заттарымызды өзіміз бірге алып аламыз. Маған таттан керек. Достар, міне мынандай заттар керек емес бізге. Ана Бірінші. кераванды бір соға алып алып. Достар, біз жолда қарнымыз ашуы мүмкін, сол үшін бізге тамақтар керек. Міне осыны аламыз. Свекла аламыз. Мен жаңа кераванды тамақ аламын. Саған керек кезде саған да беріп Міне қоямын. осыны жеп аламыз. Блоктар алып кетіп, блоктар керек. Міне блок бар. Не? А, жоқ деп. Сандықта бүкіл блокты алып жатырмын мен. Мен булыжниктерді алып жатырмын. Мен 2 стак булыжник алып алдым. Блок деп жүр. Ал достар, біз бірінші да ауылмен қоштасып кетейік, ей, Микош. Былай ма? Достар, біз ауылға барып артынан, достар, ауылға бір-екі жылдан кейін келеміз, ана қалада бір-екі жыл боламыз да, ауылға қайта келеміз. Достар, уже біз көп ауылда болып шықтық. Нупен Проны, достар, бірінші сезонда біз деген өзіміздің кішкентай жерімізді алдық. Екінші сезонда біз өзіміздің көршімізбен болған жерде болдық. Көршіні, достар, әрине айтпақшы, біз өлтіріп тастадық. Иә, енді көрші кездесіп кетті. Иә, достар, көршіні ана үйде уландырып өлтірдік. Енді көрші тірі кетті, оған тірілмей жатыр. Кеттік, жүр. Ей, білесің бе, айтпақшы, көрші деген жаңағы Кет, ауылмен Ей, қоштасып ей, кетейік. білесің бе, айтпақшы, көрші деген андай монстр сияқты. Андай ол өліп болмайды. Қиын ол. Големдер, давайте. Құтқарғандар үшін рахмет. Бір-екі жылдан кейін қайта келеміз. Тірі болатын шығарсыңдар енді, да? Өліп қалмайтын шығарсыңдар бір-екі жыл бойы. Кете бер. Житель, житель. Короче, біз деген енді кетеміз. Короче, қалып қалатсың, е? Маған пофиг кетіп жатыр ғой. Жай қоштасып болсақ кетейік. Жүгірдік. Маған пофиг. Кет, жүр. Пофиг па саған? Иә. Конечно, пофиг маған. Кет. Пофиг қой бүкіл. Қақ бет ана жақта дедім ба? Алыс, достар, ол жерде бар ғой. Сол жерден жолда өтеміз. Тамақ жеп алайық, Неге ол бір бай дүние, ішіндегі байды өлтіріп қойып өзіне алған. Оф, достар, міне жеттік қалдық біз қалаға. Достар, мына алыстығы деген 2-3 километр ұзақ жүзіп, 1000-2000 шақырым жерде орналасқан. Ана жақта біздің жеріміз, ана жақта. Көп жер, ана достар, ана жақта да біздің не ауылымыз бар. Қараңыздар. Обсидианмен тұрған. Қараңыздар. Кеттік. Обсидиан. Міне тамақ бар. Бір жеймін. Қараңыз, достар, мен қалтамда құм толып жатыр. Очарованный. Достар, міне қалаға біз келдік. Керемет қалаға. Біз қаламен танысып алайық та келген бойымыз ғой. О, мына жақта тауықтар жүр екен, сиырлар жүр екен. Мына мен үйім болып тұр. Жүрсе, үй емес шығар мүмкін, оны не қайдан білесің? Батын. Маған, достар, мынаны қараңыздар, күшті күшті ғимараттар бар екен. Айтпақшы, мен мына жолда бар киімдерімді бүкілдерін ауыстырып алдым. Мені қара, ей, өзі бар киімдерін ауыстырдым, ана басқа салып алдым. Мә, достар, мына жер жаман әдемі екен. Күшті ғой, достар. Қалай ойлайсыңдар? Қаламен таныс. Танысып алайық та әдемі ғой, мә, достар, қараңдаршы, керемет. Обсидиан. Обсидианмен жасалған еще күшті. Батыр ат жасау болады бізге. Тағы жол бар мына жақта. Кеттік. Бұнысы. Мынаны қараңдар, үлкен ғимарат бар. Мә, достар. Ә, достар, мына жақта үй болса сатып алып, үй жоқ бұл. Мынау не, достар? Мына мен үй таптым. Мынау не? Ана жақта бір суреттер тұр. Мынау не, достар? Не болып кеткен мына жерлер? Ой, мен ана білем. Қалаларда ең болғанда суретті ауысып, сонда біреу тұр. Картинка. Картинка деп қой, телевизор біреу тұр ауысып. Сондай ғой. Сондай. Вау, достар. Әдемі ғой. Вау, тауық. Менде екі перо бар. Бір жарым серая курица. Ә, достар. Мына жақта үй бар ма екен? Бар. Мына үй бар, күшті үй бар. Әне, әне, ана көк көмек болып тұр үй. Қасқа бүкіл жануар өлтіріп жатыр. Да, бұлдар ғой сенікі деген. Мынау ма? Точно не мынау? Мына үй қылуға жарасады. Үй қыл соны. Міне, мен де мына мына үй қылып алуға. Сол жақта өзіміз үй қылып алуға болады. Өзіміз жасауға бірақ достар, келесі бөлімге қалдырайық. Мен тек бір версия жасап қойдым. Мен. Мына жақта достар ешкім жоқ қой қалада. Көршіміз өлтіріп. Уже бүкіл адам қалай өлтіріп жатыр? 70 миллиард адам бар ғой. Аса болып үйімізде адасып кетпей кеттік. Достар, менде карта бар еді жаңа. Мә, достар, мен қалтамды қараңыздар, толып кетті затпен. Достар, онда мен видеоны осымен аяқтаймын. Сіздермен болған мен, Қуаныш Асылбек. Және Қуаныш Мейірбек, сау болыңыздар.